Ер баланың белесі сүндет той, барша қауым мұсылманға міндет қой. Сүндеттеліп бал бұл жанған бөлдіршін, Мұхаммедтей пайғамбарға үмбет қой. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, нағашы бауырлар, әпке жезделер, қарындас күйеу балалар, дос жаран, әріптестер мен көршілер. Сіздерді ұлдарымыз Нұрым мен Ерасылдың сүндет тойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2023 жылдың тамыз айының 10 жұлдызында сағат 18:00-де. Мекен жайымыз Астана қаласы, Мұғалжар көшесі 15, Бейбігүл мейрамханасы. Той иелері Нұрғали, Айсәуле. Келіңіздер, қуанышымыздың қадірлі де қадірменді қонағы болыңыздар.